Ардамызға жаңадан қосылған барша көрерменге таң нұрлы болсын дейміз. Тікелей эфирде қайырлы таң, Ақтөбе ақпараттық стансасы бағдарламасы. Дәл қазір қонақша студиямызға келген мейманымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Қарғалық қалалық ауруханасының қаржылық есепшісі Қаракөз Мұхтарқызы. Ал Қаракөз ханым, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Қалай, қалай жеттіңіз? Керемет, күшті. Бүгінгі күніңізге сәттілік тілей отырып, біз өз сұхбатымызды бастаймыз. Енді жалпы ең алдымен өзіңізбен толығырақ танысайық, қай жақта қызметтесіз? Мен Қарғалық қалалық ауруханасында қаржылық есепшімін қазіргі таңда. Осыған дейін материалдық есепші, жаңағы жұмысшылармен есеп айырысу есепшісі, сондай жұмыстарды атқардым. Қазіргі таңда ақшамен жұмыс жасаймын, қаржылық есепшімін. Тамаша. Ал енді келесі сауал, жалпы қазіргі таңда қаржылық сауаттылық кімдерге қажет? Қаржылық сауаттылық ол қолында маңызы қалай? Маңызы өте жоғары. Қолына ақша түскен адамның, кез келген адамның қаржылық сауаттылығы болуы қажет. Ол қаржылық сауаттылық дегенді мен ұғымды түсіндіріп кетейін, ол бір белгілі бір терминдерді білу деген сөз емес. Ол қолымыздағы ақшаны тиімді пайдалану, тиімді жұмсау, жоспарлау деген сөз. Ол қаржылық сауаттылық кез келген адамға қажет. Енді осы бір кейде бір отбасыда қаржыға, қаржының салдарына енді түрлі себептер болып жатады. Оған деген көзқарасыңыз қалай? Жоспарлау қажет. Қаржыңызды жоспарлау қажет. Мысалы, бір айда табатын табысыңызды, отбасының табысын жоспарлап, жазып, не затқа жұмсау керек, сол бойынша ең қажетті деген заттарға жұмсап, қаржылық жаңағы қиындықтарды шешуге болады. Жалпы сол отбасының ішінде ақшаны негізі көбіне бір адам ұстаған дұрыс па, немесе әркім өз ақшасын жұмсаған? Негізі бір адам ұстап, бір адам бір жерден жұмсаса тиімдірек болады. Ал енді кейде бір отбасыларда осы бір әйел адамның қаржысы өзіне жұмсалу керек, ал ер адамдікі барлық отбасыға дейді. Ал оған көзқарасыңыз қалай? Ондайлар болады. Енді ол жағына егерде қаржыңыз жетіп тұрса, енді әйел адамның қаржысы өзіне жетіп тұрса, онда өзі де жұмсаған дұрыс шығар деп ойлаймын. Егерде ер адам, енді отбасылық бюджетті қарайсыз ғой. Отбасыңызға жетпей жатса, әйел адам өзі жұмсап жүре бермейді ғой ақшаны. Барлығы бірге бір жаңағы қазандыққа салып, бірінші очередь сол жаңағы қарыздарды жабады, керек нәрселерді алады. Оның барлығы енді жеке-жеке әр отбасының несі жағдайына байланысты деп ойлаймын. Ал жалпы ақшаны жұмсаумен және үнемдеу деген бар, иә? Соны қалай үйренуге болады негізі? Өзіме жалпы қиын ол нәрсе. Үнемдеу өте көп адамға қиын болып келеді, өйткені әшейінде, мысалы, магазинге шыққанның өзінде де керек емес затты алып қоясың да, мысалы, керек затқа шығып тұрсаңыз да, керек емес затты алуға от сол жақтарына кішкене өзіңізге тыйым сала білу қажет. Мысалы, ақшаңыз, қаражатыңызды жоспарлау деп отқаным сол ғой. Ең біріншіден жоспарлау қажет. Отбасылық бюджетті ең алдымен жоспарлау қажет. Ал енді жалпы осы бір қымбатшылық толқында тапқан табысты қалай дұрыс жаратуға болады? Ең алдымен үнемдеу қажет. Жоспарлау керек деп тұрғаным сол. Үнемдеу қажет. Мысалы, бір айлық табысыңыз сіздің мысалы 200 мың теңге болатын болса, мысалы, сіз 300 мың теңгеге жоспарламайсыз ғой, 200 мың теңгеге жоспарлайсыз. Қазіргі таңда енді көбісі тапқан табысын мысалы қарыздарды жабуға, артық өзінің қалайтын нәрсесіне жұмсай алмай жатады. Қазіргі біздің қымбатшылық заманында. Өйткені мысалға магазинге барсаңыздар, бір апталық тамақ бұрын, мысалға, 30 мың теңгеге шығатын еді. Қазір, мысалы, 60-70 мыңға бір аптада сондай теңгеге тамақ ішеміз, например. Ол дегеніміз уже қазіргі таңда қымбатшылықтың белгісі. Сол үшін өте қатты жоспарлау қажет. Айдың басынан бастап, аяғына дейін сізге тапқан табысыңыз жету қажет. Жалпы қазіргі таңда ақшаны жұмсаған кезде, жалпы жинаймыз да ақшаны. Біздер қазіргі таңда жаңадан шығып жатқан жағдай қорапшалары бар, сыртына қандай да бір белгілі бір сумма жазылып тұрады, соған байланысты біздер ақша жинаймыз. Жалпы қалай ойлайсыз, сондай бір қорапшаға ақша жинаған дұрыс па, немесе қазіргі таңда депозит деген бар, соған ақша жинаған тиімдірек пе? Негізі көбіне адамдар қорқып жатады да, депозитке жинасақ жаңағыдай шетінен алып қоямыз, иә, сондай секілді. Жоқ, керісінше жаңа мүлдем алынбайтын депозит түрлері де бар. Сол туралы көзқарасыңыз қандай сіздің? Қазіргі таңда қаржылық жағынан қарасақ, банктегі жаңағы пайыз дейді ғой, пайыз өте төмен. Мысалы алатын болсақ, егер де сіз ай сайын 10 мың теңгеден жалақыңыздан депозитке салып отырам десеңіз, оның 1 пайызға да жетпейді ай сайынғы сізге төлейтін банктің сыйақысы. Оны бір жылға есептегенде ол 13%-ке де жетпейді. Сол үшін меніңше ақша бір орында тұрып қалмау керек.
ақша үнемі айналысыта тұру керек. Мысалға, сіздің қаражатыңыз бар 100 мың теңге делік. Ол сізге 150 мың теңге болып, қысқа мерзімде айналып отыруға жет. Сонда ғана сіз табысты боласыз. Тамаша, ал енді жалпы қазіргі таңда кейбір жандар бар, бір жұмыспен екінші жұмысты қатар алып жүретін. Яғни ақшаны көбірек табу үшін екінші жұмыс жасаған дұрыс па, әлде жалақысы көп жұмысты күткен тиімді ме? Қазіргі біздің жағдайымызға қарасақ, жалақысы көп жұмыс, ол лауазымды адамдарда ғана жалақы көп. Ал мысалға, қатардағы біздің жұмыскерлердің жалақылары өте аз. Даже қазір, мысалға, мен жұмысшылармен есеп айырысушы бухгалтер деп болдым, 70 мың алатын адамдар да бар жалақыға. Ол 70 мың дегеніміз бір аптаға жетпейтін ақша ғой, былай қарасақ. Сол үшін негізі қосымша табыс тапқан дұрыс. Қолыңыздан келсе, ең алдымен ақшаңыз болса, қосымша табыс тапқан дұрыс, және де инвестиция, ақшаңызға инвестиция жүргізген дұрыс. Яғни бір жерге салыңыз ақшаңызды. Сізге бірақ ол 100 мың теңгеңіз, 150 мың теңге болып, 120 мың енді үстіне қосылып, айналымда тұруға жет. Жаңағында егер де сіз депозитке салып қоятын болсаңыз, сіздің 100 мың теңгеңіз 1%-ке де жетпейді, 1000 теңге ма? Тұрады соның ішінде. Ол сізге пайда әкелмейді. Мысалға, сіз бір нәрсеге жинайым дегеннің өзінде де, ол сіздің, сіз жинап бітем дегенше, оның жаңа алайын деп тұрған затыңыз, ол екі есе, үш есе қымбаттап кетеді. Өте дұрыс. Қарагөз ханым, енді сөзіңіз аузыңызда, дәл қазір арнамызға хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап алайық. Алло, қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Теледидардың дауысын сәл басыңыз, қымбатты көрермен. Қайырлы таң, Ақтөбе. Қалай, жақсылармен жайсаңдар, амансыздар ма? Ассаламу алейкум. Бастасыз. Жаңалықтарыңыз көп болсын. Дендеріңіз сау болсын. Отбасыларыңыз аман болсын. Еліміз халқымыз аман болсын. Енді мынау бүгін көтеріп отқан тақырыптарым мынау қаржылық сауаттылық. Енді қоғам жағы ең маңызды, оның ішіндегі мынау отбасылық. Мен өз пікіріммен енді өзің енді шалқарым енді постоянно сөйлесіп тұрған көрермендердің бірімін ғой енді. Аға, аталарым. Бізде былаймыз, бізде 8 жан болатын болса, 8 жанбыз, соның ішінде үйде бір адам ұстайды, қазайқы домы, үйдің президенті, қаны да. Сол жағаға жолдасымыз ұстайды, өзің мөлшерлеп, өзің планы бар, күніге не алу керек, не қойу керек, артығын депозитке ауыстырып салып қойады, мына келемін, біздің жас балдарының болашағы алда ғой қоғамның дамуындағы. Иә, сондықтан ысырап деген нәрсе болу керек. Ысырапсыз нәрсе ол болмайды. Мынау өзіңе киім алғанда да, тамақ алғанда да мөлшерлеп, ысыраппен киініп, ысырапсыздыққа жол бермеу керек еді. Осыған біз көп көңіл бөлуіміз керек. Соның есесінде біз депозитке, банкке салып қойсақ, ол біздің жас балдарымыздың келешек болашағы. Әрине. Мінекей. Сондықтан әрбір үйде өзің есеп жүргізіп отыру керек, ақшаны бір адам ұстау керек. 10 адам табыс тапқанмен оны 10 түрлі жұмсаса, оның ешқандай берекеті болмайды айналайында. Бір үйде бір адам ұстау керек, керекті нәрсесін алып отыру керек. Содан кейін өзі бір жаққа баратын болсаң, сол үйдің несінен бабаңға, мамаңнан соны сұрап, анаңды алып қоятын қойып отыр. Сонда ғана берекеті болады, сонда ғана жақсылығы болады, сонда ғана мына өте қоғамға өте маңызды нәрсе. Сол күтте жинаған ақшаңды банкке салып отырсаң депозитке. Енді соның өзі үлкен қоғамға да пайда, өзіңе де пайда. Сондықтан менің айтарым, үнемдеу дейтін мәселе бар. Судың да сұрауы бар дейді. Су мол ағып жатыр деп, соны келуге төгуге болмайды. Оның да сұрауы бар дейді. Тыңдағандарыңызға рахмет. Бақытты болыңдар, жаңалықтарымыз көп болсын. Аман саулықта, келесі айлықта, келесі хабарға дейін аман сау болайық. Ой, бәрекелді. Рахмет аға, таңғы уақытыңызды бөліп, бізге осындай бір керемет ақыл кеңесіңізбен, ағалық кеңесіңізбен бөліскеніңізге мыңда бір алғыс айтамыз. Енді сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырайық. Жалпы Қарагөз ханым, өзіңізді байқадық, Инстаграм парақшасын жүргізеді екенсіз. Мақсат қандай?
Мақсат қосымша табыс. Жалпы, қосымша табыс. Халыққа жаңағы есепші қызметін көрсету, отчет тапсыру уақытылы, және декреттік төлемдерді есептеу, жаңағы жоспарлап жүрген, жүктілікті жоспарлап жүрген ханымдарға. Сондай қосымша табыс үшін Инстаграм жүргіземін. Егер құпия болмаса, суммасы қанша теңге болады? Қандай? Енді бір кез келген бір құжатты дайындау барысында. Көбісі, қазір жеке нелер көп қой, бизнес, ип-лар көп. Олар ай сайын мысалы қызмет, өздерінің қызметін өздері жасай алмайды. Сол үшін мен өзім мамандығым бухгалтер болғандықтан, осы менің қосымша қызметім қажет болады деп осы Инстаграмды ашып, мысалы бір отчет тапсыру менде 4-5 мың теңге. Қанша уақыт дайындайсыз? Менің уақытымды алатын 3-4 минут бір отчетқа. Тамаша. 3-4 минутта мен сондай не табам. Керемет. Сол үшін мен адамдарға өзімнің ақыл кеңесім қосымша табыс табуға. Ол мысалға 4-5 мың теңге еш жеріңді тесіп шықпайды ғой мысалы. Иә, менің көп уақытымды да алмайды мысалы. Қосымша жұмыста отырып та жасай аламын мен бос уақытымда. Иә, бос уақытымда сол жаңағы қызметтерді жасай аламын. Жаңағыдай ағамыз дұрыс айтады, негізі ысырапшылдыққа жол бермеген дұрыс, иә. Ал мысалға қаржылық сауаттылықты қалыптастыруда қандай бір қағидаларды білесіз бе? Қаржылық сауаттылықта қағида... 3-4 қағиданы атап беріңізші мені. Ең маңыздысы ол жоспарлау, жинау және үнемдеу. Үш қағида. Енді жалпы жаңа айтып жатырсыз, осындай бір қосымша жұмыс ретінде Инстаграм парақшасымен айналысып, осындай бір өзіңіздің бір кең бір аудиторияңызды жинадыңыз. Сізге әкеліп жатқан пайдасы қандай? Пайдасы сол қосымша табыс. Енді бір жағынан бір осында бір өзіңіздің жұмысыңызға қатысты болғандықтан қызықтыңыз ба? Әлде не себеп болды жалпы? Ол жұмыс менің өзімнің қолымнан келетті. Қолымнан келетін болғасын, мен оған қосымша оқудың, жаңағындай қосымша ізденудің ешқандай қажеті болмады маған. Егер де сіздің қолыңыздан келетін нәрсе болса, өзіңіздің жұмысыңызға қатысты нәрсе болса, онда ешқандай инвестиция құймай қосымша табыспен айналысуға болады. А егер де мен есепшімін, мен торт сатып істегім келетін болса, мен міндетті түрде ол білімге инвестиция құямын, да? Сатып аламын, мастер-класстарды сатып аламын. Сол сияқты, егер де сіздің қолыңыздан торт жасау келетін болса, сіз тиімдісі мастер-класты сатып алып, торт жасап, қосымша табыс табыңыз. Міндетті түрде қазіргі заманда қосымша табыс табу өте қажет адамдарға. Сізге толықтай келсем, негізі осы есепші, иә, мен өзім жалпы бала кезде математиканы қатты жақтыртпайтын, жақсы көрмейтін едім, ойым мықты сүйікті маман пәнінің қатарында болмаған. Негізі бұл саланы таңдау сізге не түрткі болды? Қашаннан қызығушылық артты негізі? Егер шын мәніне келетін болсақ, мен аяқ астынан келдім бұл бухгалтерлық жұмысқа. 11 бітіріп оқуға түскенімде мен негізі әкем де анам да мұғалім отбасынан шыққан қызбын. Анам, әкеммен келіп, мен Ақтөбеге 11 бітіргенде педагогика психология мамандығына тапсырдым. Сосын ойладым, бұрыннан бері әкем мен шешемнің қағаз бастылықпен айналысып келатқанын білем ғой. Сосын ойладым, ол менікі емес. Тапсырған жерімнен документімді қайтып алып, бухгалтерлік неге апарып тапсырдым ғой. Енді сол үшін өкінбеймін. Қазіргі нанымның бәрін сол есепшіліктен тауып отырмын ғой. Енді айтады ғой, енді өмірде жар таңдау мен мамандық таңдаудан қателеспеу керек деп. Мен мамандықтан да, жар таңдаудан да қателескен жоқпын деп ойлаймын. Аша, жұмысыңызға береке тілейміз, отбасыңызға амандық тілейміз. Жалпы, Қарагөз ханым, есепшілер қаншалықты қаражатты үнемдейді? Өз басыңыз. Мысалға, сізде қосымша табысыңыз болса, мен мысалға қазір онша қатты үнемдемеймін өзім. Өйткені, өз табысыңыз өзіңізге жетіп отырса, қосымша жаңағы қалайтын нәрселеріңіздің бәрін алып отырсаңыз, онда мықты қатты өйтіп үнемдеуге тырыспаған дұрыс. Үнемдеу деген сөз ол, мысалға магазинге барасыз, өзіңіздің қалаған нәрсеңізді ала алмайсыз, тек қана жаңағыдай
тамақ не алып тек шығасы, оның өзі қазір бірталайға жетеді қазіргі қымбатшылық заманында. Ал өзіңнің қалаған нәрсеңді алмау, ол өте не еді, мысалы магазинге барған кезде. Сол үшін, егер де табысыңыз жетіп тұрса, міне жақта өзіңіздің артық ақшаңыз болып тұрса, өзіңізді тыймаған дұрыс. Неге алмасқа? Қазіргі таңда, бірақ кейбір жандар осы қалаған затын алмай қалған жағдайда бөліп төлеу деген бар ғой қазіргі таңда. Несиеге алып жатады, бөліп төлеп алып жатады. Жалпы сол туралы көзқарасыңыз қандай? Несиені қай уақытта, қандай қажеттілік кезде алған дұрыс? Несиені негізі үлкен, мысалға машина алатын болсаңыз, үй алатын болсаңыз, сондай үлкен нәрсеге ғана жұмсауға кеңес беремін. Ал жаңағындай ұялы телефон алу, холодильник алу. Егер ұялы телефоныңыз бар бола тұра, сіз одан күштісін алғыңыз келеді ғой, қазір 14-15 мысалы брендтер шығып жатыр. Оларға бола, мысалға бөліп алуға кеңес бермеймін. Үлкен ипотека алатын болсаңыз, үй алатын болсаңыз, сондайда ғана не істеп, жаңағы кредит алып, қалған уақытта жинақтап, үнемдеп қолма-қол алуға кеңес беремін. Тамаша, енді Қарагөз ханым, осымен бір сұхбатымыз аяқталуға тәмам. Арнайы уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келіп, осындай бір тың ақпараттармен бөліскеніңізге, ақыл кеңесіңізді айтқаныңызға бір алғыс айтамын. Жұмысыңызға табыс тілейміз, тек өсіп өркендей беріңіз.